Өнеркәсіпті дамыту қоры басқару, сараптама және клиенттермен жұмыс істеу үдерістерін жеделдету, ашықтығын арттыру және тиімділігін күшейту мақсатында цифрлық шешімдерді жүйелі түрде енгізуде. Уәкілетті органдардың отырыстары онлайн форматта өткізіледі. Дауыс беру цифрлық жүйе арқылы жүзеге асырылады. Ал ішкі қағаз құжат айналымы толықтай жойылған. Қор өтінім беруден бастап қаржыландыруға дейінгі әрбір кезең толық цифрландырылып, онлайн қолжетімді болатын модельге қарай дамып келеді. Клиенттер үшін заманауи әрі интуитивті түрде түсінікті жеке кабинет құрылды. Ол қордың барлық қызметтеріне арналған бірыңғай терезе болып табылады. Жүйеге кіру бірнеше қадамда жүзеге асырылады. Қарыз алушы электрондық өтінім береді, құжаттарды қоса тіркейді және өтінімнің қаралу мәртебесін нақты уақыт режимінде бақылай алады. Барлық үдерістер қашықтан қолжетімді, яғни жеке келу, күту және қағаз түрінде рәсімдеу қажеттілігі жоқ. Қор шарттарға электрондық қол қоюға жүйелі түрде өтуде. Бұл рәсімдеу үдерісін жеделдетіп, ашықтықты арттырады және елдің кез келген аймағындағы клиенттер үшін қызмет көрсетуді ыңғайлы етеді. Жеке кабинет бұл толыққанды коммуникациялық платформа. Оның көмегімен өтініштер жіберуге, құжаттарды тіркеуге, хабарламалар алуға және қор мамандарынан уақытылы кері байланыс алуға болады. Қор жасанды интеллекті дамытуға ерекше көңіл бөліп отыр. Жақын уақытта жобалармен жұмысты айтарлықтай жеделдететін және оңтайландыратын жасанды интеллекті көмекшілер іске қосылады. Алғашқы құрал өтінімді автоматты тексеру жүйесі. Жасанды интеллект құжаттарды талдап, жетіспейтін деректерді анықтайды. Қателер мен қайталануларды табады. Бұл клиенттерге құжаттардың сапасын арттыруға көмектеседі. Ал қызметкерлерге сараптаманы жылдамырақ әрі дәлірек жүргізуге мүмкіндік береді. Бұл жұмыс үдерісінің жеделдігін едәуір арттырып, қателікке жол беру ықтималдығын азайтады және жобаны қарау мерзімін қысқартады. Екінші құрал интеллектуалдық талдау және болжау. Жасанды интеллект салыстырмалы жобалардың деректерін зерттеп, негізгі қаржылық көрсеткіштерді бағалайды, төлем қабілеттілігін болжайды және оңтайлы қаржыландыру параметрлерін ұсынады. Соның нәтижесінде шешімдер анағұрлым дәл болады, ал қолдау мақсатты әрі негізделген сипатқа ие болады. Нәтижесінде қабылданатын шешімдердің дәлдігі артып, көрсетілетін қолдау нақты әрі ғылыми негізделген болады. Өнеркәсіпті дамыту қоры қарыз алушыларға қаржылық тәртіпті сақтауға көмектеседі. Жүйе төлем мерзімдерін және ықтимал кешігу тәуекелдерін автоматты түрде ескертеді. Сондай-ақ салыстыру актілерін және берешек туралы анықтамаларды жедел алуға мүмкіндік береді. Лизинг алушылармен барлық жұмыс бірыңғай платформада шоғырланған. Бұл әрі ыңғайлы, әрі ашық, әрі тиімді. Технологияларды, аналитиканы және сарапшылар тәжірибесін ұштастыра отырып, біз әр өндірістік жобаны идеядан бастап, іске асыруға дейін түсінікті, басқарылатын және нәтижеге бағытталған бірыңғай жолға айналдырамыз. Бір платформа. Өнеркәсіпті дамыту қорының бірыңғай цифрлық жүйесі.